Тазартып, жуу үшін айыбыңды, есіктен Рамазан айы кірді. Адасып жүрген досым, келші бері, жарасып іс қылайық қайырымды. Сүннетін пайғамбардың орындайық, бола алған үмметіне лайық үлгі. Оразаның алғашқы күні бүгін, түсінгенге теңдессіз құны мұның. Тегін сауап жинап қал, керек түбі, мәңгі баста тұрмайды тірі күнің. Ұмытпайық жалғанның жалғандығын, ұлықтайық Аллаһтың ұлылығын. Қолда барда құр қалма күшті амалдан, шүкір етіп асыңды іш халалдан. Бүгін жасап амалды, сауап жина, ертең өте шығады қысқа жалған. Аллаһтың нұры жаусын, шын жүректен, оразаң қабыл болсын, ұстаған жан.